Camry 55. Сен талайлардың арманы болдың. Сен себепті талай адамдар қуаныштан көзіне жас алды. Талай адамдардың сеніміне кіріп, талай адамдардың түн ұйқысын төрт бөлген Camry 55. Көңіл көтеріп алдық. Ендеше бастайық. Ассалаумағалейкум достар. Жапондықтардың Toyota көлігі талай қазақтың, бүкіл әлемдегі адамдардың жүректерін баурап алғаны жасырын емес. Менің жеке тарихымда Toyota Gracia оң рульді болды, және Toyota Yaris болған, және де десятка дейді ғой, ондық Toyota Camry көлігі болды, және де Toyota Corolla'ның 150 кузовы және 160 кузовы болған. Қазір бүгінгі шығарылымда енді қазақтардың сеніміне кірген өте сұлу сымбатты Camry 55 көлігін тамашалайтын боласыздар. Сол мен айдаған көліктер өте шыдам беретін. 10 жыл есігін ашсаң да, тетіктерін 20 жыл бастаңда сынбайтын, сондай сенімді көліктердің бірі болатын. Жасыратын жоқ, шынымен де Toyota компаниясы әлемдегі ең сенімді, ең тұрақты, ең дизайны жағынан керемет көліктердің қатарынан жатады. Байқайсыздар ма, 2005-2007 жылдан бері шыққан көліктердің шанақтары бұрынғыдай емес, сапа жетіспейді. Бірақ өкінішке орай, нарықтың өзгеруіне қарай, маркетологтардың нарыққа кіруіне қарай 2007 жылдан бастап неге бұрынғыдай сапалы емес айтайын ба шанаға? Себебі нарыққа маркетологтардың келуімен, нарық индустриясы үлкен дамып, қарқынды дамығаннан кейін, сіз өзіңіз ойлап қараңызшы, сіз бір машинаны шығардыңыз, осы машинаны шығарды Toyota. Өмір бақилы кетіп шығарса, өмір бақи қорабы, моторы кетпейтін болса, бұлай кузовы қатықпаған, қанша авария болсаң да сынбайтын болса, кім алады жаңа машинаны? Мысалы, мен машинаны алдым, 5 жыл айтадым, 10 жыл айтадым, бәрі жақсы, бәрі істеп тұр. Мен жаңа машина алмаймын ғой. Жаңа машина алмағаннан кейін оларда ақша болмайды. Ақша болмағаннан кейін жаңа шығарылым болмайды, жаңа даму болмайды. Сол себепті достар, ол әр машинаның ақауы болған, бір минусы болғаны, ұзақ уақытқа жетпеуі, бұл заңдылық. Өйткені біз бір машинаны айдай беретін болсақ, жаңа машина алмаймыз. Жаңа машина алмағаннан кейін даму болмайды. Бар құпия осыда. Жалпы бұл Camry 55-тің қысқаша тарихын айта кететін болсақ, 2016 жылғы 2.5 объем қаланың ішінде қазір бұрылуын, басқаруын тыңдап көреміз. Өз-өзін қалай ұстайды екен, басқа көліктермен айырмашылығы бар ма, бар болса қандай артықшылығы бар, қандай минустары бар, қандай кемшіліктері бар, бәрін сіздер көретін боласыздар. Жалпы 2016 жылғы машина болғанмен, бұл көлік 3 жылдың ішінде 100 000 километр қашықтықта жүріп тастаған. Сол себепті бұның өткені бар, кеткені бар, біраз айтатын нәрселері бар. Арнада қалыңыздар, пікір қалдырыңыздар, лайк басыңыздар, дизлайк басыңыздар, бірге болыңыздар. Toyota компаниясы бұл көлікті шығарар алдында негізгі акцентті жастарға бағытталды. Бірақ мені таң қалдыратыны, миллион қазақ Toyota Camry'ді таңдайды. Ал маған келетін болсақ, Toyota Camry мені біраз таң қалдырды. Қазір көрсетемін. Toyota компаниясының өндірушілері, сіздер мына көлікті шығаратын кезде не ойладыңыздар? Қарасаңыздар, қандай шаң, кір, лас. Сіздер ойламаңыздар, 3 жыл болған машинаның енді мотор кір болмай қайтеді деп. Бұны жақында жуған, бірақ қайтадан кір болып, лас болып кеткен. Мына жерлердің бәрі тесік, мына жерде радиатордан шаң өтіп, мына бүкіл моторды кір лас қылады. Енді біз бір 2-3 миллион тұратын машинаны шоу жасап атқан жоқпыз ғой. Бұл бақандай Қазақстан нарығында егер тапсаңыз, орылмаған, боялмаған машинаны 9 миллионға тапсаңыз қуанып аласыз да. 9 миллион тұратын машинада ондай ақау болмау керек менің ойымша. Не мынау кір, лас? осылай.
Camry 55-тің шанағына келетін болсақ, алдынан қарайтын болсақ, бір тартымды, өзіне баурап алатындай бір агрессивті, бір керемет бір бейнесі бар, бір айдап басып жүргің келеді. Мына шетіне қарасақ, бір 19-шы диск болса керемет қатып кетер еді. Мына бір артқы шанағына келгенде бір айнып қалам мен. Айдам келмей қалам. Сөз жоқ, Camry бұл өзінің сегментіндегі көшбасшылардың бірі. Сол себепті қазіргі кезде Қазақстан нарығында Camry 55-тің бағасы биткоин құсап күніге өсіп жатыр. Осы бір жыл бұрын, енді мен ар айтпай ақ қояйын, бір 6,5-7 миллионға 55 таңдап алатын едіңіз. 2 жыл бұрын 5,5 миллионға алатын едіңіз. Қазір бағасы 9 миллион. 9 миллионға мен осындай көлік алар ма едім? Ешқашан, еш уақытламайтын едім. Мен бұл машина туралы не айтам? Проекция онша емес, диодтар жоқ. 100 км жылдамдықты асыратын болсаңыз, 4 есігінен де жел ұрып тұр. Шума изоляциясы нашар, сүйегі фольга сияқты. Менің бір танысым бар, құтқарушы жедел жәрдемде жұмыс жасайды. Сол айтады, көбінесе авария болады ғой, қақтығыс болады сол кезде. Көбінесе неміс көліктерінің ішіндегі адамдар тірі қалады дейді. Көбінесе Корея мен Жапонияның көліктерінің ішіндегі адамдар өлі шығады дейді. Жалпы бұл көлікте маған не ұнайды деп сұрайтын болсаңыздар, маған осы рөлі ұнайды. Бірақ осы жердегі дизайны 10 жыл бойы осы Camry көлігі осы дизайнмен шығарған. 2006 жылғы Camry 40-та да осы бар, 2016 жылға 55-те де осы бар. Жапондықтар бас дейді, көп қиындатпайды. Артына келетін болсақ, көліктің артында орын жеткілікті, емін-еркін, артында 3-4 адам жақсы жайдарлы отыруына себеп бар. Көліктің артқы жағына келетін болсақ, бұл жерде орын жеткілікті. 506 литр Seat деп айтады шығарушылар. Бірақ жаққандағы дауысты көріңіз. Білесіз бе, сіз Toyota Camry көлігін жақсы көрсеңіз, сіздің ойыңызды ешкім өзгерте алмайды. Мен бұл жерде даттайын, мақтайын, бәрібір сіз бұл көлікті жақсы көрсеңіз, алдағы уақытта ала бересіз. Мен де алып қалуым мүмкін, бірақ өзім жеке айдағанға емес. Жалпы Toyota компаниясының көліктерінің сапасы бұрынғыдай емес, өкінішке орай. Мүмкін Toyota компаниясының жоспары өзгерген шығар. Жақында болған Mitsubishi мен болған жанжалдан кейін, және де Volkswagen мен болған жанжалдан кейін біраз адамдар Жапонның көліктерінен бет бұрды. Әрине, сіз аласыз ба, алмайсыз ба, ол өз еркіңізде. Бұл көлік оған лайық па, лайық емес па, мен өз ойымды сіздерге айтып жеткізіп көрдім. Жарайды, сіздердің көп уақыттарыңызды алмайын. Ендеше, ассаламағалейкум.